Шоколад жүрекке пайдалы. Немі шоколад жейтін жандарды жүрек дертіне шалдығу қаупы 37%-ға дейін сейілетін көрінеді. 35 пен 65 жас аралығындағы адамдарды 15 жыл бойы зерттеуден өткізген неміс ғалымдары осындай қорытындыға келді. Күніне 7,5 грамм тәтті жесеңіз, инфаркт пен инсульт ауруларының алдын алуға болады дейді олар. Ғалымның айтуынша, қара түсті шоколад ақ шоколадқа қарағанда пайдасы көбірек. Шоколадтың тағы бір қасиеті мидағы серотинді көбейтіп, есте сақтау қабілетін жақсартады. Сондай-ақ тәтті адамның көңіл күйін көтеріп, күйзелістен арылуға көмектеседі. Шоколадтың құрамында антисептик әсер беретін заттар бар. Олар тіс эмалін бүлдіретін бактерияларды жояды. Шоколад қыз келіншектердің бет терісінің күтіміне де оң әсерін тигізеді. Сонымен қатар математикалық амалдарды, есептерді шапшаң шығаратын қабілет пайда болады. Тағы айта кететін нәрсе, ыстық шоколад жөтелмен тамақ ауруына таптырмайтын ем. Дегенмен әр нәрсенің шегін біліп, мөлшерімен пайдалануды естен шығармағаныңыз абзал.